аяқ пен қолды айқастырсаңыз ағзада он екі түрлі өзгеріс болады бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы осылай бір минут отырғаннан ақ оның әсерін сезіне бастайсыз видеоға лайк басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қойыңыздар шығыс медицинасы аяққа үлкен мән береді жапонның да қытайдың да жаттығуларының көбі осы аяқпен байланысты олар ежелден аяқты адамның ең басты тірегі деп біліп аяқты күнделікті шынықтырып отырған қазіргі күні бұл тәсілді дәрігерлер де қолдайды олар аз аздан болса да күн сайын аяқты жаттықтыруға кеңес береді иә мамандардың аяққа мән беруі бекер емес себебі адам ағзасының қартаюы бірінші аяқтан басталады егер аяқ жиі қозғалса ол икемділігін сақтайды үнемі қозғалыста болу аяқтың ерте қартаюына кедергі келтіреді өзге ағзаларда ұзақ уақыт жастығын жоғалтпайды сол себепті жиі жаяу жүріп велосипед теуіп жаттығу жасап шпагатқа отыруға қажет ал бұл жаттығуларды жасауға уақытыңыз болмаса сізге өте қарапайым бір техниканы жасап көруді ұсынамыз ол қол мен аяқты айқастыру аяқ саусақтарында көптеген рефлекстік аймақтар және жүйке ұштары шеттері орналасқан саусақтарды айқастыру арқылы аяқты сол нүктелеріне әсер етеміз ескерту кез келген массажға және сауықтыру жаттығуына қарсы көрсетілім бар сондықтан ең алдымен дәрігермен кеңескеніңіз жөн бұл жаттығуды да, тек аурудың алдын алу мақсатында орындаңыз қандай пайдасы бар қол мен аяқты айқастырып бір минут отырғаннан кейін оның әсерін сезіне бастайсыз ал оны күнделікті жасауды әдет айналдырсаңыз ағзаңызда мынадай 12 өзгерісті байқайсыз денеңіз ширығып күні бойы сергек жүресіз алғашқы сәттен ақ өзіңізді сергек сезінесіз егер таңертең ұйқыдан ояну қиын болса осы әдісті қолданыңыз бір екі үш орныңыздан қалай атып тұрғаныңызды өзіңізден де аңғармай қаласыз көңіл күйіңіз көтеріңкі болады қан айналымы жақсарады табаныңыз аздап шаншыса әрі ысығаны байқалса демек қан айналымы жақсарған лимфаның ағуы жақсарады варикоздың алдын алады қан айналымын және лимфа ағуы жақсарғандықтан көктамырлардың ұлғаюы төмендейді аяқтың бұлшық еттері нығаяды майтабандықтың алдын алуға көмектеседі буынның қозғалғыштығын арттырады артроздың алдын алуға таптырмас тәсіл биологиялық белсенді нүктелерге әсер етеді аяқ саусақтарындағы көптеген рефлекстік нүкте барлық ағзамен байланысты сол нүктелерге әсер ету арқылы ағза жасарады аяқтағы белсенді нүктелермен бір уақытта қолдағы нүктелер де ағзаға өз әсерін тигізеді ағзаға екі есе пайдалы аяқтың ұйып қалуының алдын алады иммунитетті көтереді жағымды әсер сыйлайды қанның әрбір жасушаға жеткенін сезгенде керемет күйге бөленесіз қол мен аяқты отырып та жатып та айқастыруға болады жаттығуды күн сайын таңертең ұйқыдан тұрған кезде жасаған дұрыс алдымен бір аяққа кейін екінші аяққа ауысыңыз алғашқы уақытта бір минут жасау жеткілікті уақыт өте келе жаттығу уақытын ұзарта түсіңіз құрметті көрермендер видеомызды соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мықты болсын